Достар! Сіздермен бірге мен, Какаши KZ. Мен бүгін осындай мультик жасап, сол мультигімді көретін менде сондай ойым бар. Қане, көріңіздер. Мынау менің ең күшті видеоларымның бірі, өзім жасағам. Сенбейсіздер ма? Міне, көріңіздер. Ең күшті видеом осы. Содан тағы бір күшті видеом бар, достар. Қазір көрсетемін. Мынау біреу. Бұны енді әдемі жасадым. Тым жақсы болған соң. Міне, былай. Осы кезде қиын болды маған, білесіздер, біле білсеңіздер. Осы кезде қиын. Міне. Содан кейін оп деймін. Ой, осы кезде қызық қой. Міне, осындай күшті видеом бар. Ұнаса, лайк басыңдар, көшіріп алыңдар. Не болыпты көшіріп алсаңдар да? Мынау да ең күшті видеоларымның бірі. Ал енді мен сіздерге өзім жасап көрсетейін. Мен нақты жасай алмаймын. Бұларды жасау үшін бір сағатым, 2 сағатым кетті. 1 минуттығының өзі 2 сағаттық. Ұнаса, лайк басыңдар. Осылай жер таңдап аламыз. Қолдар. Содан кейін мынандай, короче, бір қыз аламыз. Жолда жүргенде қыламыз. Міне. Школьник, короче. Аяғын дұрыстап аламыз. Қараңыздар. Мынаның жүрген сияқты қыламыз. Осылай. Біз ескі өнердің пьесасын қайталауымыз керек. Барлығы біздің ойымызша жасалды. Аяқ жерге кіріп кетпесін. Температура, нос заложен, кашель, Ал енді қараңдар. Көрдіңдер ма? столько лекарств, еще и антибиотики, Өстіп жүргіземіз. Тоже тебе пригодится. еще и диарея. Міне, оп, оп. Қызық па? Қызық болса, лайк басыңдар. Или бізде осындай жан жануарлар бар. Маған осы ұнайды. Надежно защищает микрофлору кишечника. Бұның мынандай түрі бар. Отменит планы диареи. Міне, бұны жоғалтып жібереміз. Ал қалай? Қоршау жақсы ма? Онымен бірге өмірде жақын. Полицейский ит бар. Қалаған нәрсеңе тапсырыс. Мысалы, қараңыздар. Аса дәмді бургер немесе супермаркеттен кез келген тауар. Тап қазір. Глобала тапсырыс бер. Біз жеткізіп береміз. Дарите роскошь праздничных эмоций с Карт Нуар. Кофе Карт Нуар. Если дарить, то совершенно. Оп. Оп дейміз. Ал енді қараңыздар. Оп. Оп, оп. Қызық, иә? Енді или мына видео менікі. Қараңыздар. Ең қызық видео осы болған. Осы кезде қызық болды, достар. Осы кезде қиын болған негізі. Шын айтатын болсам. Енді мына бір қызық видео бар. Оп, оп, қызық, иә? Осыны жасағам. Содан кейін мынау төбелес видео ғой. Мұнда кім бар? Не, бұлай. Ой, дұрыс. Ой. Достар, видеоның да соңына жеттік. Видео ұнаса, каналға тіркеліп, каналға лайк басып, каналға тіркелгеннен кейін қоңыраушаны шертіп жіберіңіздер. Әлі біз видеоны аяқтаймыз.